Не, ал демей не, сорпа алып келші. Жылдам жыл сорпаны ішейік. Ә, ет жеп алса сорпаны ішеді ғой соңынан. Е, мен саған сорпа дедім ғой. Ойдырмай. Айттым ба сорпа деп, әкел сорпа. Досай. Өте дәмді болды, өте дәмді болды. Бізге жылдам қайтуымыз керек. Қошқарбай көке. Жоқ, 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 бізде жұмыстарымыз бар, шаруаларымыз бар. Біраз отырыңызшы, Қошқарбай көке. Жоқ, жоқ, ренжіме, ренжіме. Қошқарбай көке. Ал міне сорпа ке. Ай, мыналар қайда кеткен? Олар асығыс кетіп қалды, мен мына сүрте берейін. Мен барып торай берейін, олар кетіп қалды. Отыр. Аузыңды толтырып мақтаған қатының осы ма? Алтыннан садаға кетсін. Қойып қой бұны. Ішме сорпаны. Мынаны да ішкін. Же етті. Аузыңды жап. А? Немене? Қошқарбай өлген әкең тірілтіп әкелді ме? А? Бәле десе. Едірең, едірең етіп маған, едірең, едірең етіп. Көшеде мен саған едірең дегенді. Түс алды ма? Түсей бол! Ата өлесі келсін ғой, позорым шығарып міне. Үйінде жүгіріп жүреді ғой, біздің үйге барғанда бес үйіп отыр ғой, ей оке палки десең. Ал қатын бері азанға дейін төбелестім мен. Аяғымнан ұстап қалып айландырып айлап жерге бір ұрды. Үйден қуып жіберді ғой. Енді сенің үйіңе келіп тұрамын. Сандуғаш енді аяқ асты ауырып қалды ғой. Сандуғаш. Сандуғаш, қабатсың ба, бәрі дұрыс па? Көрпістер аман ба екен? Қандай көрпіс? Қабырғалар сау ма екен дегенім ғой. Бәрі дұрыс.